Ассалаумағалейкум достар, менің есімім Жоламан. Бүгінгі видеода жеміс ағаштарын қысқа демалысқа дайындау туралы сөз қозғамақпын. Бұл амалдар тек қана қысқа дайындау емес, сонымен қатар келесі жылдың вегетациясына жақсы кіруіне көмектеседі. Жемістерді жинап болғаннан кейінгі күз мезгілінде жасалатын жұмыстардың бірі ол тыңайтқыштар беру. Олардың ішіндегі ең маңыздысы калий тыңайтқышы болып табылады. Мен өзім жалпы алғанда жеміс ағаштарын органикалық тыңайтқыштармен қоректендіріп азықтандырғанды және де таза өнім алғанды қолдаймын. Алайда кейбір жағдайлар болады, бізге қажетті элементтер органикалық тыңайтқыштардың құрамында олар немесе болмайды, немесе бірге жүреді, оны бөліп ажырату мүмкін болмайды. Сондықтан да минералдық тыңайтқыштарды қолдануға қажет болатын жағдайлар кездесіп жатады. Соның бірі қазіргі калий тыңайтқышы. Калий тыңайтқышын алатын болсақ, органикалық түрде компост көңдердің арасында калий тыңайтқышын кездестіруге болады. Алайда күз күнінде егер біз көңдерді ағаштарға беріп оны суғаратын болсақ, оның құрамында калиймен бірге азот өте көп. Ал күз мезгілінде жеміс ағаштарына азот тыңайтқышын беру ол өте зиянды болып келеді. Сондықтан да калий тыңайтқышының минералдық түріне мән береміз. Калий тыңайтқышының бірнеше түрлерін кездестіруге болады, оның атаулары өте көп. Құрамдары да әртүрлі болып келеді. Калий, магнезия, серный кислік калий, калий сульфаты, олардың түрі өте көп. Өз ыңғайыңызға қарай таңдап алсаңыздар болады. Бүгінгі менің қолданбағым калий монофосфаты. Бұл тыңайтқыштың ерекшелігі, бұның құрамында калийден бөлек фосфор тыңайтқышы бар. Күз мезгілінде калиймен қатарда фосфор тыңайтқышы ол да өте маңызды болып саналады. Фосфор жеміс ағаштарының келесі жылға гүл ашатын бүршіктерін көбірек салуға көмектеседі. Ал калий тыңайтқышы ағаш бойындағы клеткаларды нығайтып, олардың қыстың суығына төзімді болуына және де аурулардың алдын алуға, ағаш бойындағы сұйықтықты азайтып, клеткалардың нығыздығын арттыруға калий бізге көмектеседі. Тыңайтқышты берудің неше түрлі әдістері бар. Оны суға ертіп, түбінен құю деген сияқты. Калий монофосфатын суға ертіп, бүріккіш арқылы, мынау сияқты бүріккіш, 16 литрлік бүріккіш арқылы, жапырақтан бүрку арқылы осылай қолданбақпын. Бұл жердегі мөлшері 10 литр суға 10-15 грамм калий монофосфаты қолданылады. Оны алдын ала кішкентай мөлшердегі суға ертіп аламыз қажетті бізге дәріні, содан кейін жалпы көлемі 10 литр болған суға араластырамыз. Бүрку әдісіне келетін болсақ, жалпы азықты жапырақтан бүрку арқылы беру тыңайтқыштарды үнемді пайдалануға көмектеседі. Калий монофосфаты арзан тұратын тыңайтқыш емес, сондықтан да бұны жапырақтан бүрку арқылы қолданған тиімді болып келеді. Бұндай әдіспен қоректендірудің тиімділігі өте жоғары. Қолданылған дәрінің өте көп бөлігі ағаш бойына сіңіп, оның қорытылуына мүмкіндік бар. Бүрку әдісін кешке қарай күн батуға жақын қолданған дұрыс, немесе ерте таңда күн шығып тұрған кезде түс мезгілінде қолдансаңыздар, жапырақтың күйіп кету қаупі бар. Сондықтан да немесе бұлт күндері кешке қарай сондай мезгілдерде қолданған дұрыс. Осылайша жапырақтан бүркіп шашамыз, толық жеткізіп, бүкіл жапырақтың толық қамтылғанын қадағалаймыз. Осындай жолмен бүркіп отырып қолданамыз. Жалпы айтпағым осы, егер де сіздерге мәлімет ұнаған болса және де пайдалы болса, лайк батырмасын басып, арнаға жазылып қоюды ұмытпаңыздар.